Жылдамдықты артырғандарға айыппұл 2 есеге көбейеді, ал жол көлік оқиғасы үшін жүргізуші куәлігінен айыру азаяды. Бүгін осындай заң жобасын мәжіліс бірінші оқылымда мақұлдады. Сондай-ақ мопед айдайтындарға тықыр таянбақ. Жүргізушілер үшін қуанарлық жаңалықтар да бар. Қандай айыппұлдардың жойылғаны туралы тілшіміз Маржан Жұмабайдың материалынан көріңіздер. Былтыр мопедтердің қатысуымен 750 жол көлік апаты болған. Бір жылда статистика 4 есеге көбейіпті. Қазір Алматы ешқандай жол ережелері сақталмайтын Мумбайға айналғандай. Өйткені мопед ең қолжетімді көлік түрі. Бағасы 120 мың теңгеден басталады. Әрі заң бойынша олар жаяу жүргіншіге теңестірілген. Яғни қазір мас күйінде мотокөлік айдағандар жүргізуші емес, қоғамдық орында алкоголь ішкен адам ретінде жауапқа тартылады. Мы приравниваем мопеды к механическим транспортным средствам. Отсюда вытекает необходимость их государственной регистрации, то есть получения государственного номера. У водителей мопедов они, соответственно, тоже приравниваются к водителям транспортных средств. И к ним начинают являться все эти требования, которые мы сегодня предъявляем к водителям. Включая получение водительских прав. Для мопедистов это категория прав А1. Енді жүргізуші куәлігінсіз жол ережесін бұзғандар 7 жылға дейін куәлік ала алмауы мүмкін. Ал жылдамдықты арттырған үшін айыппұл 70 мың теңгеден 130 мыңға дейін артады. А если правила не нарушать и если законы соблюдать, то какая разница, какая сумма штрафа? Ну, условно говоря, если вы съездите с положенной разрешенной скоростью, или если вы за руль пьяным не садитесь, ну какая вам разница, какая ответственность? Соблюдайте правила и все, и вы будете... Не будете платить никаких штрафов и нести никакую ответственность. Жауаптылар айыппұл арқылы қаралы статистиканы төмендетеміз деп отыр, бірақ құжаттағы тағы бір ұсыныс бәрін жоққа шығармаса игі. Заң жобасында денсаулыққа зиян келтірмеген жол көлік оқиғасы үшін жүргізуші куәлігінен айырмау бастамасы көтерілді. Енді күндіз автокөлік шамын жақпағандар тек ескертумен құтылуы мүмкін. Айта кететіні, бұл шара қала ішіндегі қозғалысқа ғана қатысты. Сондай-ақ автотұрақ ақысын төлемегендер үшін айыппұлда алынып тасталуы мүмкін. Өйткені бұл істер азаматтық құқықтық сипатқа өтеді. Яғни тұрақ иесі жүргізушіні сотқа беріп ақшасын өндіріп алады. Бұл заң жобасы әлі қабылданған жоқ, мәжілісте тағы да қаралады. Маржан Жұмабай, Әмір Әбішев, Атамекен Бизнес.